нәрсенің қайыры бар. Бірнеше айға созылған ереуілден зардап шеккен Гонконг тұрғындарына енді 1200 ақш доллары көлемінде ақшалай көмек берілмек. BBC-дің хабарлауынша, бұл шара халықтың жағдайын жеңілдетері анық. Қаржылай жәрдем Қытайдың арнайы әкімшілік ауданындағы кәмелет жасына толған 7 миллионға жуық байырғы тұрғынға беріледі. Бірнеше айға созылған саяси ереуіл кезінде қала экономикасы шаш етектен зиян шекті. Бұл аздай соңғы кездері коронавирустың таралуы да жығылғанға жұдырық болды, деп жазады BBC. Бұған қоса ел билігі баспананы жалғалу ақысын төмендетіп, жалақы мен мүлік салығына арнайы жеңілдіктер жарияламақ ниетте. Сақтансаң сақтармын, қатерлі індеттің таралуына жол бермеу үшін шекараны жабу жақсы идея болғанымен тиімді емес, деп жазады Ле Фигаро газеті. Логикалық тұрғыдан қарағанда коронавирус адам арқылы тарайды, сондықтан олардың қозғалысына тыйым салу індеттің таралуын шектемек. Дегенмен соңғы зерттеулер мұның да тиімсіз екендігін дәлелдеді, деп жазады автор. Егер біз сыртқы әлеммен байланысты үзілді-кесілді тоқтатсақ, шекараны жабу өте тиімді шешім болар еді. Бірақ іс жүзінде бұл мүмкін емес. Егер мемлекеттер іргесін қымтап алса, қоғамның әлеуметтік-экономикалық қызметі күйрейді. Бұл дәрі-дәрмектер жеткізілуі мен медициналық қызметкерлердің жұмысына кедергі келтіруі мүмкін. Ал жолаушылар өздерінің қайдан келгенін жасыруы да ықтимал. Лозаннадағы Швейцариялық федералды технологиялық институттың ғылыми қызметкері Эммануэль Массаро осылай дейді. Оның сөзінше, қазір халықаралық ұсыныстарды басшылыққа алып, ғылыми кеңеске құлақ қою керек. Осылайша аурудың ошағын анықтап, оқшаулау жұмыстары жалғасын табуы тиіс. Ғалымдар күйзелістің өткінші сезім емес, кәдімгі дерт екенін дәлелдеп шықты. Мұны табиғи сұрыпталумен байланыстырған эволюциялық медицина өкілдері осындай тұжырымға келіп отыр. Бұл туралы толығырақ Слейт басылымынан оқи аласыздар. Медицинаның бұл саласы дарвиндік теорияда эволюция белгілі бір түрдің аман қалуына әсер ететін факторларды іріктейді деген идеяға негізделген. Мысалы, кейбір адамдар семіруге бейім келеді, өйткені оның арғаталары бір кезде аштықтың зардабын әбден тартқан. Осыдан сабақ алған оның генетикасы артық салмақ жинауға бейім келеді, деп түсіндіреді автор Жиль Бертши. Күйзелісті де дәл осылай қарастыруға болады. Мамандардың дені бұл ерекшелікті адам мінезінің қорғаныс механизмі, деп те қарастырады. Этологтар мұндай көріністі жануарлардан да байқаған, деп жазады автор. Бұл мәселені генетикалық тұрғыдан зерттеген ғалымдар жұқпалы ауру таралған кездегі табиғи сұрыпталу идеясын алға тосады. Сәйкесінше, күйзелістің де пайда болуына адамдардың айналасындағыларға қарсылығы ретінде өзгелерден оқшауланып байланысты үзуі себеп. Мысалы, суық деген кезде дәл осындай жағдай байқалады, деп жазады автор. Өзімен өзі оңаша қалған адам күшін аз жұмсап, басқа аурудың бас көтеруіне жол бермейді. Қыз-келіншектердің депрессияға осалдығына нендей жағдай себеп екендігін түсіндіруге тырысқан сарапшылар тағы бір тосын гипотезаны алға тосыпты. Слейт басылымының жазуынша, әлдегіммен жанжалдасып, әлде айналасындағылармен сөзге келген адамның әрекеті дене бітіміне де тәуелді екен. Аурудың астан екені рас па? Independent газеті жүрек ауруының асқынуына тағамның әсер ететінін жазыпты. Ғалымдар мұны анықтау үшін Еуропаның 9 еліндегі тұрғындардың қалай тамақтанатынын 12 жыл бойы бақылаған. Осылайша орынсыз қомағайлықтың сырқатқа себеп болатынына көз жеткізіпті. Сарапшылардың сөзінше, күніне 10 грамм жасұнық жеген адамның инсультке ұшырау қаупі 23%-ке төмендейді екен. Ал күніне 20 грамм жұмыртқаны артық жеудің кесірінен геморрагиялық инсульт қаупі 25%-ке артады, деп жазады басылым. Ғалымдардың зерттеуі тағам мен инсульт арасындағы байланыс барын анықтағанына қарамастан, Шеффилд университетіндегі кардиология профессоры Пол Эванс басқаша пікірде. Оның ойынша, адамдардың қатерлі кеселге душар болуы әлеуметтік-экономикалық ахуал мен тұрмыс жағдайына да байланысты екен.